Окуучулар, сәлеметсиздерме? Құрметті оқушылар, осы видеоға лайк басып, қолдап кетесіздерме? Траектория деген кеңістіктегі қозғалыс шамасы және қозғалысты елестетудегі дененің жағдайы. Траекторияға қарап, дене мүшелері қозғалысының бағытын, түрін, амплитудасын анықтайды. Траектория көк. Траектория таңдап алынған санақ жүйесіне салыстырғанда қозғалатын материалдық нүктенің басып өткен ізі траектория деп аталады. Траектория формасына сәйкес қозғалыс түзу сызықты немесе қисық сызықты болады. Жолдың ұзындығы деп берілген уақыт аралығында нүкте жүріп өткен траектория бөліктерінің ұзындықтарының қосындысын айтады. Жол ұзындығы уақыттың скалярлық функциясы. Т1-ден Т2-ге дейінгі уақыт аралығында нүктенің жүріп өткен жол ұзындығы интегралымен беріледі. Жол, траектория, орын ауыстыру жайы. Кейбір траекторияның мысалдары. Дене қозғалатын траекторияның ұзындығы жүрілген жол деп аталады. S жүрілген жол. Суретте штрихталған сызықпен трамплиннің секірген шаңғышының траекториясы көрсетілген. Траекторияның ұзындығы OA таудан түскен уақыттағы шаңғышының жүрген жолы. Жолда өлшеген кезде жолдың бірлігі пайдаланылады. Траектория ойша алынған немесе көрінетін сызық өзінің қозғалыс процесі кезінде дене әрбір нүктесінде болып шықты. Міне, мұның бәрі дененің қозғалыс траекториясының пішіні де салыстырмалы болатындығы айғағы. Траектория түсу сызықты, қисық сызықты. Қандай да бір уақыт аралығында дене жүріп өткен траекториясының ұзындығы осы уақыт ішінде жүрілген жол деп аталады. А пунктінен Б пунктіне жеткен дененің жүрген жолы суретте S қызыл әріппен белгіленген. Қозғалыс траекториясы дегеніміз не? Жолаушы, мысалы, Алматыдан Нұрсұлтанға дейін ұшақпен немесе пойызбен сапар шегеді делік, бұл кезде ұшақ пен пойыздың шын мәнінде қозғалған сызықтары бір-бірімен беттеспейді. Олай дейтініміз, ұшақ біршама түзу сызық сызып, төтесінен ұшатын болса, пойыз жол жөнекей басқа қалаларға да тоқтап, қисық сызық бойымен жетеді. Мұндай жағдайды келесі суреттен айқын көруге болады. Онда А нүктесінен Б нүктесіне қарай қозғалған жаяу адам мен автомобиль кескінделген. Траектория – дененің қозғалатын сызығы. Жол – траектория ұзындығы. Траектория – дененің немесе материалдық нүктенің қозғалыс барысында сызық түрінде қалдырған ізі. Жүрілген жол – траектория ұзындығы, орын ауыстыру – траекторияның бастапқы және соңғы нүктелерін қосатын бағытталған кесінде. Қозғалыс траекториясы – дене бойымен қозғалатын сызық. Жүрілген жол, дене бойымен қозғалған траекторияның ұзындығы, орын ауыстыру, қозғалыс траекториясының бастапқы және соңғы нүктелерін қосатын бағытталған кесінде. Дененің немесе материалдық нүктенің санақ денесімен салыстырғандағы қозғалысы кезінде сызық түрінде қалдырған ізі қозғалыс траекториясы деп аталады. Пойыз жүретін, темір жол, пойыздың, тас жол, автомобильдің, ұшақтың артында қалған тұманды із, ұшақтың соқпақ жол жаяу адамның қозғалыс траекториясын көрсетеді. Біліп жүреміңге жазыламыз оқушылар, лайк басамыз.